Облыстағы 367 елді мекеннің не бәрі 67 пайызы ғана жылдамдығы жоғары интернетпен қамтылған. Талшықты оптикалық байланыс желісі 199 аумақта бар. Пайыздық үлесі 54-ке жетер жетпес. Ал мектептердегі байланыс жүйесін толыққанды жақсарту үшін 2027 жылға дейін 2 миллиардтан астам қаражат қажет екен. Тек бұл емес, өңірді биыл 34 заманауи спорт алаңшасы салыны өтес. Бүгінге дейін тек 7 орындалған. Жылдың аяқталуына санаулы айлар қалды. Жоспар орындалама деген сауал туындайды. Бүгін аппарат кеңесінде аймақ басшысы жауаптылардан атқарылып жатқан жұмыстардың жайларын сұрады. Назерке Тазабаева тарқатсын. Өңірдегі 50 елді мекен 2G мобилді интернетмен отыр, ал 172-сінде байланыс мүлдем жоқ. 2023-24 жылдар аралығында қолжетімді интернет ұлттық жобасы аясында 3 мердігер компания 180 елді мекенге сапалы мобилді байланыс орнатуы тиіс еді. Айткенмен жоспар тек 72 ауылда орындалған. Мобайл телеком сервис компаниясы 69 елді мекенге тиісті 4G базалық станциясын орнату жоспарланған. Бүгін күнге 18 елді мекенде тиісті жұмыстарды аяқтады. Кесіл акционер қоғамы 23-24 жылдарға арналған 51 елді мекеннің 26-сында тиісті жұмыстарды аяқтап отыр. Ал Картел ЖСС Билайн компаниясы жоспарланған 61 елді мекеннің 28-сінде тиісті жұмыстарды Былтыр цифрлық технологиялар басқармасы байланыс операторларына сапасыз интернет үшін 77 миллион теңге айыппұл салған көрінеді. Ол бойынша 19 іс қозғалған. Ең қызығы оның 11-і Тараз қаласына тиесілі. Ал биылғыны басқарма басып айталмады. Станция бүгінге 78-сі қосылып отыр, орнатылып. Бұл бағыттағы жұмыстар жылдың соңына дейін аяқтайсыздар ма? Бұл жұмыстар аяқталады. Бұл жерде біздің қолжетімді интернет ұлттық жобасының жол картасын сәйкес операторлар 23-25 деп көрсеткен болатын. 23-те өздерінің аяқтады, 24-те олар өз жоспарланған жұмысын аяқтайды. Және 25-тің аяғына дейін барлық елді мекендер 4G болады. Ол жерде өздерінің келісімдері бар. Биыл республикалық маңызы бар тас жолдарға антенна орнатып, интернет сапасын жақсарту көзделген. Баяндамаға сәйкес, кестеден кешігіп келе жатқан Тұрар Рысқұлов ауданы. Онда екі антенна діңгегі соғылуға жет. Ернар Серікқалиұлы, ауданында екі антенна орнату жоспарланып отыр. Баяндамаға сәйкес, сіздер кестеден кешігіп келе жатсыздар. Бұл бойынша не айтасыз? Бізде алдында цифровизация басқармасының белгілеген жер телімі жасалып жатыр. Кеңесте қаралған екінші мәселе бұқаралық спортты дамыту. Ресми ақпаратқа сенсек, өңірде спортпен жүйелі түрде шұғылданушылар қатары 40%-дан асқан. Яғни 496 мың адам спортшы деген сөз. Бұл үшін ағымдағы жылы 15 миллиард теңге бөлінген. Ал жылдық жоспарға сай, биыл 34 заманауи спорт алаңшасы салынуға жетеді. Бүгінде жылдың аяқталуына санаулы айлар қалды. Қолданысқа берілгені тек 7. Қазір бітпеген облыста 4 объект бар. Бәрін танысып, көріп, кешігіп құрылысы жүріп атқан, мерзімде қалып атқан төртеуі ма сонда? Ол мергі Қордай, Мойынқұм, жаңа Сарзолындарында. Көрсеткіш осылай болғанымен облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы жоспар орындалады деп тіл қатты. Сондай-ақ облыс халқын спорттық инфрақұрылыммен қамтамасыз ету деңгейін 64.9%-дан 66%-ға жеткіземіз деп сендірді. Назерке Тазабаева, Айқын ақпарат.